Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге осындай өте дәмді, жұп-жұмсақ, ерекше сүзбенің дәмімен өте қарапайым заттардан жасалатын сүзбелі печеньелер дайындайтын боламыз. Ортасы осылай жақсы көтеріледі, өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Ең алдымен ыдысымызға сүзбемізді салып аламыз. Үстіне бөлме температурасындағы жылы майымызды осылай турап саламыз. Вилканың көмегімен жақсылап езіп аламыз. Егер де блендер болған жағдайда, блендермен езіп алсаңыздар да болады. Сүзбені таңдаған кезде, сүзбенің құрғақ түрін, сонымен қатар майдалау түрін таңдасаңыздар жақсы. Барлығын жақсылап езіп алдық. 1 шай қасық қопсытқыш, шамамен 5 грамм мөлшерінде саламыз. 180 грамм ұн қосамыз, соны 3 бөлікке бөле отырып, осылай қамырымызға бірте-бірте қосамыз. Егер де сүзбелеріңіз сулы, ылғалды болатын болса, оның одан да көп кетуі мүмкін. Бізде бір тегіс, сәл ғана қолға жабысатын қамыр шығу керек. Ұнды қамырға осылай видеодағыдай 170-180 грамм мөлшерінде неғұрлым аз қосатын болсаңыздар, сүзбенің дәмі печеньелеріңізден өте ерекше дәмді болып шығып тұрады. Қамырымызды барлығын осылай біріктіріп аламыз. Енді осы қамырды үстелдің үстіне 2 бөлікке бөліп, жұқалау шамамен 2 мм-дей етіп жайып аламыз. Осылай үстелдің үстіне 2 бөлікке бөліп аламыз. Bir бөлігін жұқалап жайамыз. Қатты қалың немесе қатты жұқа қылмаймыз. Қатты қалың болатын болса, ортасы піспей қалуы мүмкін. Қамырымыз бізде кішкене жабысқақ болғандықтан, қатты үстелге жабысып қалмас үшін екі бетін ұнға аунатып аламыз. Барлық керекті заттардың мөлшерін описаниеге жазып кететін боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте қарапайым, оңай дайындалады, және де көп затты қажет етпейді. Шеттерін бір тегіс етіп жайып аламыз. Менде қамырдың шеттері біркелкі емес, соны пышақтың көмегімен кесіп, төртбұрышты етіп аламын. Кесілген қамырдың қалдықтарын жинап, одан тағы да осындай печеньелерді жаятын боламын. Осылай жайып алғаннан кейін, үстіне біркелкі етіп, барлық бөлігіне қант сеуіп шығамыз. Қанттың бетіне кокос жаңқасын себеміз. Егер де кокос жаңқасы үйде болмаған кезде, қант сеуіп орай салсаңыздар болады. Бірақ дәл осы кокос жаңқасымен бірге ерекше дәм береді. Барлығын осылай сеуіп алғаннан кейін, шетінен бастап жаймендеп ораймыз. Қатты бос немесе қатты қылмаймыз. Қатты қылсақ, орта жағы піспей қалады. Барлығын жаймендеп осылай орап аламыз. Барлығын орап алғаннан кейін, өзіңізге керекті формада, ұнайтын формада печеньелерімізді кесеміз. Мен осындай ирек пышақты пайдаландым. Екі ұшы осылай әдемі болып көріну үшін. Қалған қамырларымызды да осылай жайып, қант кокос сеуіп орап, осылай керекті формамызда кесіп, барлығын противенге салып аламыз. Бетіне ештеңе жағудың қажеті жоқ, өзі қызарады. 170-180 градуста 20 минутта пісіп шығады. Өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Видео ұнаған болса, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Менің каналымда сіздерге ұнайтын басқа да көптеген рецепттер бар. Егер де дәл осы рецептпен жасап көрген болсаңыз, комментарийге жаза кетіңіз. Ас болсын.